Армыстар телеферде қорытынды жаңалықтар студияда Тоқжан Шағбанқызы. Алдымен аңдатпа. Ақмола облысының әкімі Марат Ахметжанов Целиноград аудан тұрғындарымен кездесіп азаматтарды жеке мәселесімен қабылдады. Бұл туралы сәлден кейінмен Лаура Дәуелбек баяндайтын боламын. Көкшетау энерго серіктестігі 60 жылдық мерейтойына орай ардагерлерге құрмет көрсетті. Әзербайжан мен Арменияның бейбіт келісімге келуі үшін Қазақстан Алматы алаңын ұсынуға дайын. Бұл туралы мемлекет басшысы Армения президентімен кездесуінде мәлімдеді. Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің қазақ-армян ынтымағын мүлдем жаңа деңгейге көтеруге мүдделі екенін айтты. Бұл екі ел арасындағы достық пен ынтымақтастық туралы шартқа қол қойылғанына 25 жыл. Сауда-экономикалық ықпалдастықтан бөлек, қос халық арасындағы мәдени-гуманитарлық байланыстар серпінді дамып келеді, деді мемлекет басшысы. Келесі жылы Арменияда Қазақстан мәдениетінің 10 күндігін ұйымдастыру жоспарланып отыр. Өз кезегінде Ваган Хачатурян қонақжайлық танытқаны үшін алғыс айтып, Қазақстанмен өзара тиімді ынтымақты одан әрі дамытуға бейілді екенін жеткізді. Қазақстанға алғаш рет ресми сапармен келіп отырсыз. Мұны сіздің Қазақстанға деген шынайы құрметіңіздің белгісі деп бағалайын. Сондай-ақ, екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға деген ұмтылыстың айқын көрінісі деп санаймын. Бұл сапардың мән-маңызы зор. Біз қазақ-армян ынтымақтастығын жаңа деңгейге көтеруге мүдделіміз. Аргаржан Парон Токаев, Аргери Горсон Келнер. Қасиетті Қазақ жеріне келгеніме қуаныштымын. Қазақстанның даму және өркендеу қарқынына тәнті болдым. Екі ел арасындағы достық қарым-қатынастар ұзақ жылдарға жалғасады деп сенемін. Өйткені оның тарихи тамыры тереңде жатыр. Қазақстан біздің сенімді әрі достас серіктесіміз. Бұдан бөлек екі ел арасындағы экономикалық байланыс табысты дамып келе жатқанын атап өткім келеді. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тежеу керек. Бүгін үкімет отырысында Олжас Бектенов жауаптыларға осындай тапсырма берді. Жиында биылға 9 айдағы еліміздің әлеуметтік экономикалық даму қорытындысы мен республикалық бюджеттің атқарылу барысы да қаралды. Биыл экономиканың өсуі мұнайдан тыс секторлардың есебінен қамтамасыз етіліп отыр. Қазақстанда заңды тұлғалар мен олардың жұбайлары табыстарын көрсететін декларациялаудың үшінші кезеңі аяқталып жатыр. Онда декларацияны заңды тұлғалардың құрылтайшылары мен кәсіпкерлер тапсырды. 15 қыркүйекте 2,6 миллион декларация ұсынылды. Әлі 200 мың декларация тапсырылмады. Біз бұл азаматтарға хабарлама жібердік. Олар 30 жұмыс күнінде декларацияны тапсыруы шарт. Төртінші кезеңде, яғни 2025 жылғы 1 қаңтардан бастап, елімізде қалған барлық жеке тұлға декларация тапсыруға міндетті. Үкімет отырысында 9 айда атқарылған жұмыс барысы баяндалды. Осы уақыт ішінде бюджетке 14,9 триллион теңге кіріс кірген. Бірақ инвестиция тарту бойынша сылбырлық бар. Әсіресе Атырау, Ақмола, Ақтөбе және Маңғыстау облыстарында көрсеткіш төмендеп кеткен. Өндірістерді Қазақстанға көшіру үшін шетелдік кәсіпорындарды іздеп тауып, осында орналасқан өндірістерде локализацияны арттыруға жәрдемдесу керек. Жылдың соңына дейін негізгі капиталға салынатын инвестициялар бойынша нысаналы индикаторлардың орындалуын қамтамасыз ету қажет. Бәріңізге осындай міндет қоямын. Ал осы жылдың 9 айында жалпы ішкі өнім өсімі 4%-ға жетті. Биыл қыркүйек айында инфляция 8,3%-ға дейін баяулады. Сондықтан премьер-министр әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасын тежеуді тапсырды. Мың тонна еліміздегі авиациялық отын тапшылығының жылдық мөлшері осындай. Яғни Қазақстандағы әуе кемесін көкке көтеретін керосиннің 35%-ын сырттан сатып алуға мәжбүрміз. Бұл туралы көлік министрінің орынбасары Талғат Ластаев мәлім етті. Айтуынша, елімізде өндірілетін жанар жағармайдың бұл түрі жылына 650 мың тоннаға жуықтайды. Ал тұтынылатын әуе отынның мөлшері 1 миллион тоннадан асады. Сондықтан да авиа отын тапшылығын импорттау арқылы шешіп отырмыз. Бұл мәселе 2030 жылға таяу шешімін табады, дейді энергетика министрлігі өкілдері. Импорттауға басты себеп, айта кетсек, ол жаңағы халықаралық әуежайлардағы рейстер. Отандық авиакомпанияларға жетіліп жатыр, а бірақ мына сырттан келгендерге, сосын грузовые отправки бар, оларға да байланысты мысалы. Енді жылдан жылға сұраныс өсіп келе жатқан соң, біздер әрине жоспарымыз бар мұнай өңдеу зауыттарын ұлғайту бойынша. Ең ірі жобалардың бірі ол Шымкенттегі мұнай өңдеу зауытын екесе, яғни 6 миллионнан 12 миллионға дейін жылына
жағын, қуаттылығын кеңейту. Келесі жылдан бастап қазақстандықтар мемлекеттік қызметшілердің жұмысына онлайн түрде баға бере алады. Ал рейтингі төмен шенеуніктердің жалақысы азаяды. Бұл туралы бүгін цифрлық үкімет қолдауы орталығында өткен отырыста айтылды. Осылайша 2029 жылға дейін барлық мемлекеттік органның жұмысы толығымен цифрландырылмақ. Егер азаматтар өздеріне қызмет көрсететін мекеменің жұмысына көңілі толмаса, онлайн шағымдан алады. Бұл қағаз бастылықтан арылып, жемқорлықтың алдын алуға және білікті мамандарды іріктеуге сеп болады, дейді сарапшылар. Население должно понимать, какие права и обязанности у них существуют. Қазір біз мемлекеттік аппараттың жұмысын толығымен цифрландыру бағытында зерттеу жүргізіп жатырмыз. Бұл азаматтар мен мемлекеттік қызметкерлер арасындағы өзара байланысты нығайту үшін аса қажет. Әрі ашықтықты қамтамасыз етеді. Ақмола облысында жоқтан бар жасап, қажетсіз заттарға екінші өмір сыйлайтын шебер оқушылар көп. Олар өз қолдарымен жасаған керемет туындыларымен өңірлік, республикалық байқауларға қатысып, жүлделі орындарды еншілеп жүр. Целиноград ауданына жұмыс сапарымен барған аймақ басшысы Марат Ахметжанов он саусағынан өнер тамған балғындармен кездесіп, көрмені тамашалады. Балалар әртүрлі жастықтар, блокноттардың сыртына қапшықтарын шешіп жасап үйренеді. Жас шабады, балалар мен жас өспірімдер шығармашылық орталығындағы түрлі ермеге 800-ден астам балғын қатысады. Аудан бойынша 6 филиалы бар. Ондағы оқушылар қол өнер бұйымдарын жасаумен қатар, әр заттың шығу тарихында терең зерттейді. Осылайша өнерлі балғындар бос уақыттарын тиімді өткізіп, білім мен тәжірибені қатар ұштастыруда. Өнерпаз балғындардың саз балшықтан жасаған бұйымдарының көрмесі көпшілікті таң қалдырды. Саз балшық үйірмесі бізде, глинка үйірмесі екінші жыл қатарынан жұмыс істеп келеді. Саз балшық үйірмесіне бізге 70-ден артық оқушы қатысады. Бұл жерде балалардың қызығушылығы өте жоғары. Балалар бұл үйірмеге келгенде өте жақсы демалады, және жаңа ұсақ қол моторикасы дамиды. Ал Целиноград ауданына қарасты Оразақ ауылының балғындары үшін робот сынып ашылған. Оқушылар робот құрастырудан түрлі жарыстарға қатысып, жүлделі орындарды еленіп жүр. Бұған дейін оқушылар қаламды қолдана білетін робот жасаса, енді қоқыс шығаратын роботты құрастырып жатыр. Біз жалғас екеуміздің жасаған корзинамыздың аты Lego Education Spike Prime деп аталады. Біз жобамыздың тақырыбы қоқыс жәшігін тазартатын робот. Бұдан кейін өңір басшысы Марат Ахметжанов Целиноград ауданының тұрғындарымен кездесіп, есептік кездесу өткізді. Биыл ауданға агломерация мәртебесі берілді. 2024 және 2028 жылдарға арналған Астана агломерациясын дамытудың кешенді жоспарына 300 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражат 12 елді мекеннің су, электр, газ жүйелері жаңғыртылып, жолдарды күрделі жөндеуге жұмсалмақ. Целиноград ауданы пилоттық аудан болып белгіленді. Енді біз соны бәріміз бірігіп дұрыс пайдалануымыз керек. Целиноград ауданы ресми тіркелген адамдар бар. Бірақ та сол кезде нақты тұрып атқан адамдар бар. Бұл 200 мыңнан астам халық бар бұл жерде. Ресми статистика бойынша 80 мың. Біз оған қарамай, санына қарамай емес. Осы қалыптасқан жағдайға қарап бюджеттің бөліп отырмыз. Жалпы мен айтып кетейін, осы ауданға, Целиноград ауданына республикалық және облыстық бюджеттен биыл 80 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлініп отыр. Сондай ақ биыл Целиноград ауданында 7 жайлы мектеп бой көтерді. Осы жоба аясында 9200 бала заманауи білім ошағының табалдырығын аттады. 14-үн іске асырдық, қазір жұмыс істеп жатыр. Енді Қабанбай батырда осы келесі аптада сосын қаражарда. Екі мектеп қаражарда, сосын жылдың аяғына дейін Қояндыда 2000 орындық мектеп іске асады. Ол үлкен жетістік. Келесі жылы тағы да бір жобаларымыз бар агломерация бойынша. Келесі жылы 25-ші жылы тағы да 9 мектеп салынады. Ақмол ауылындағы 10 тұрғын үй кешені сақалды құрылысқа айналған. 4 жыл бойы тұрғындар баспаналарына қол жеткізе алмай отырып, өңір басшысы аудан әкіміне тиісті шараларды қабылдауды тапсырды. Осы аудандағы басы бар аяқ жоқ құрылыстар соның бәрін бітіруге 120 миллиард керек екен. 300 пәтер, 10 үйіңіз, 4 жыл болып салынбай жатыр. Мына 45 пәтерлік мына әлеуметтік осал топтарға беретін ол да 4 жыл салынып жатыр. Ол дегеніміз не?
қаражат дер кезінде бөлінді, сөз таба алмай отырмын ол. Онандай беріп атқан, шайнап беріп атқанды жұта алмай, осындай тұраны ескерткіш болды. Сондықтан мынау жаңа тағайындаған әкімге саған нақты тапсырма беремін. Осын бәрін іске асырып, маған осы келесі жылы бәрі бітетін болсын. Сонымен қатар жиын барысына өңір басшысы елді мекенде туризм саласын дамытуды да баса назарға алуды тапсырды. Есепті кездесуден кейін аймақ басшысы Марат Ахметжанов азаматтарды жеке мәселелерімен қабылдап, бірқатар түйткілді тақырыптың түйінін тарқатты. Енді ең басты мәселе су бізде. Біз 25 жыл болды сусыз отырмыз. Лаура Дәулетбек, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мемлекет саясатының басты бағыттарының бірі, сондықтан бұл істе әрбір азамат белсенділік танытуы шарт. Жемқорлықтың алдын алуға қатысты мемлекет басшысының тапсырмасын орындау бағытында ауқымды шаралар қабылданып жатыр. Десе де қоғамды жайлаған індеттен әзірге құлан-таза арылу мүмкін болмай отыр. Ақмола облысында сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің картасына агроөнеркәсіптік кешендер, жер қатынастары, экология, жол және инфрақұрылымдар кіріп отыр. Сонымен бірге әлеуметтік сала кәсіпкерлік тіпті құрылыс саласындағы өзекті нысандарда енгізілген. Мұның бәрі өңірдің ерекшелігі ескеріле отырып жасақталған. 9 ай ішінде 4 сыртқы сараптама және жемқорлыққа қарсы 3 мониторинг жүргізілген. Оның қорытындысына сәйкес анықталған сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жою үшін атқарушы органдарға 40-қа жуық ұсыным берілді. Например, внешний анализ в сфере спорта. Мысалы, спорт саласындағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жүргізу кезінде бюджет қаражатын тиімсіз пайдалану фактісі анықталды. Онда футболшылардың жалақы мөлшері лимиттен асып кеткен. Сондай-ақ, оқжетпес футбол клубының қызметінде саяқы төлемдері жасырын болып келген. Аталған клубқа бюджеттен 6 жыл көлемінде 11 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Оның 9 миллиарды жалақы, сияқы және іссапар шығындарына жұмсалған. Біздің ұсынысымыз бойынша клуб директоры негізгі құрам үшін 2 миллион және әкімшілік персонал үшін 1 миллион теңгеден аспайтын жалақы түрінде лимит бекітті. Ауыл шаруашылығын субсидиялау саласына жүргізілген сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің сыртқы сараптамасына сәйкес біраз былықтың беті ашылды. Тиісті сомадан артық төлеу, субсидияны кезектен тыс беру деректері анықталды. 250 шаруа қожалығының құқығы қалпына келтірілді. Алғашқы пилот ақшаны бояуға қатысты. Ол ауыл тұрғындарын несилендіруге байланысты ауыл аманаты жобасы аясында кәсіпкерлік субъектілеріне әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бөлетін қаржы. Бағдарлама ауыл тұрғындарының табысын арттыруға бағытталған. Екінші жоба ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан кәсіпкерлерге бөлінетін инвестициялық субсидия. Ауыл шаруашылығы саласын дамытуға мемлекеттің қолдауы. Құрылыс саласына келсек, облыс аумағында сақалды құрылысқа айналған 15 нысан бар. Мердігерлердің өз міндеттеріне салғырт қарау салдарынан ол ел игілігіне уақытылы тапсырылмай отыр. Бүгінде 5 нысан пайдалануға берілді. Оның ішінде көп пәтерлі 4 тұрғын үй және 1 үйді маңайы абаттандырылды. Нұра су құбыры және Алаш арыстары саябағы аяқталуға жақын. Жыл басынан бері 318 кәсіпкердің құқығы қорғалды. Оларға 330 миллион теңгеден астам берешегі төленді. Лауазымды 8 тұлға жазаланды. Брифинг барысында денсаулық, білім беру салаларындағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдері де сөз болды. Бюджет қаржысын мақсатсыз жұмсаудың алдын алу мақсатында департамент тарапынан мемлекеттік сатып алуға мониторинг жүргізіліп отырады. Бұл ең алдымен бағаны көтеруге жол бермейді. Қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру да маңызды. Бұл ретте волонтерлардың көмегі зор. Жыл басынан бері 400-ге жуық азаматқа құқықтық көмек көрсетілген. Волонтерлермен бірлесіп мемлекеттік сатып алулар кезінде 619 миллион теңгеден астам қаржы үнемделді. Нұрсәуле Мұрат, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Зеренді ауданына қарасты Сәкен Сейфуллин ауылының тұрғындары 30 жылдан бері алғаш рет сапалы ауыз сумен қамтамасыз етілді. Елді мекен жанынан су құбыры құрылысы жүргізілуде. Су құбыры нысанының құрылысы қыркүйек айының басында басталған мердігер ұйым Ақнұр Астана 2005 серіктестігі. Бүгінгі таңда ауылдағы әр үйге су құбырымен тарату желілерін тартудың негізгі жұмысы аяқталды. Құдық пен су сорғыш станциясын байланыстыратын магистралдық желі 3,5 шақырымды құрайды. Ауылдың өзінде 12 шақырым құбыр және ауыл ішілік желілер тартылған. Құрылыс кезеңінде бізде барлық техника болды. Соның ішінде 4 экскаватор жұмыс істеді. 50-ге жуық адам жұмылдырылды.
подрядчик. Мердігер өте жақсы бірігіп атқаратын 16 жоба дайын. Әлі де 79 елді мекен бар. Ол ауылдарды да таза, сапалы ауызсумен қамтамасыз еткіміз келеді. Сәкен Сейфуллин ауылында 100 түтін, 380 тұрғын бар. Орталықтандырылған ауызсуды ауыл тұрғындары көптен күткен. Су тартылу әрбір үйге отбасына үйлеріне кіргізіп беріп атыр. Өте жақсы, қуаныштымыз. Бұл суды біз 30 жыл күттік. Су мұз ойып, атпен, шелекпен су тасып, сондай күндер өткіздік басымыздан. Емін, өте қуаныштымыз. Қазіргі уақытта сорғы станцияларының бірінде резервуар мен жабдықтарды орнату жұмыстары жүргізілуде. Одан кейін абаттандыру жұмыстары атқарылады. Су құбырларын толықтай пайдалануға беру қазан айының соңына жоспарланып отыр. Мақпалай Бабина, Қайырбек Төлегенов, Василий Бережников, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Сандықта ауданына қарасты мәдениет ауылында тұрғындарға арнап 8 үй мен 60 адамға шақталған жатақана салынған. Енді мекенде жұмыс бар, ендігі проблема кадр тапшылығы. Ауылдағы жеке кәсіпкерлер мал және егін шаруашылығымен айналысады. Екі қолға бір күрек іздеп жүрген жандар болса, жұмысшыларға баспана да беріледі, дейді ауыл әкімі. Сандықта ауданына қарасты мәдениет ауылындағы жеке шаруашылық мемлекеттік жеке меншік әріптестік аясында 13 миллион теңге қаражатқа келісім шартқа отырған. Ауылда атқарылып жатқан жұмыстар өте көп. Наубайхана салынып, бірнеше адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Ал нанның бағасы 60 теңге. Сонымен қатар ауылда орталықтандырылған су, асфальт төселген жолдар, ауыл көшелері толығымен жарықпен қамтылған. Проблемалар жағынан айтатын болсақ, жұмысшылар жетіспейді. Елімізде бос жүрген адамдар болса, осы жаққа үйлер салынып жатыр. Сол үй береді, туыды. 60 адамға жатақхана. Және де 8 үй салынды, 2 этажды үйіміз бар, жатақхана. Жатақхана болғанда енді шағын семьяға. Мал және егін шаруашылығымен айналысатын серіктестік 150 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Биылғы егін бітік шығып, орақ жұмыстары толық аяқталған. Астықтың сапасы жақсы. Мал азығында молынан жинап алған. На отырғаннан да атқан площадка, бізді сенде мұны шызды істайт бас, бие баршынде, ну, биелер көбі. Қысқа атқарымды сезінаймыз, новый партия қойылады, сол шөп дайындалдық міне, 7000-дай атқоды бәрі бар, бізде 13 адам істейді. Ауылда 500-ден аса тұрғын 145 түтін бар, 100-ге жуық зейнеткер тұрады. Қарттар айлығы аясында оларға арнайы іс-шараларда ұйымдастырылуда. Мақпалай Бабина, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат. Энергетика ел дамуының негізгі қозғаушы күші, іргелі кәсіпорынның тарихы тереңнен бастау алады. Көкшетау энерго серіктестігі 60 жылдық мерейтойына орай салтанатты шара өткізді. Қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығы аясында энергетика саласының ардагерлеріне құрмет көрсетіліп, бірқатар арнайы төс белгімен марапатталды. Салтанатты шара барысында Көкшетау энерго серіктестігінің бас директоры Досым Хан Аралбаев кәсіпорынның тарихына тоқталып, артында өшпес із қалдырып, елінің игілігі үшін аянбай тер төккен ардақты ардагерлерге алғысын білдірді. Сондай-ақ еңбек өтілі 10 жылдан асқан 130-дан астам ардагерге кәсіпорынның дамуына қосқан үлесі үшін мерейтойлық төс белгілерді табыс етті. 15 қазан күні 1964 жылы Целин энерго дейтін осы солтүстік өңірде үлкен бір мекеме болатын. Соның жекеленген өкімімен Көкшетау электр энергиясы басқармасы құрылған болатын. Бүгін тура 60 жыл толып отыр. Сондықтан барша біздің ардагерлерді, энергетиктерді осы жасаған, біздің алдымызды уақытында жасаған үлкен орасан зор еңбектері, тірліктері үшін көп алғыс айтып отыр. Бүгінгі буын атынан оларға зор денсаулық, өмірде жақсы күндері мол болып, ұзақ ғұмыр өмір сүріп, үлкен табыстарға жете беріп, бала шағаларының қызықтарын көре беруді Алла тағаламыз нәсіп етсін деп тілеуге дайынбыз. Александр Редванецкий бұл кәсіпорында 1974 жылдан бері қызмет етіп келеді. Еңбек жолын желілік қызмет инженерінен бастап, техникалық қызмет бастығы, бас инженердің орынбасары қызметтерін атқарған. 2014 жылдан бастап Көкшетау энерго серіктестігі ардагерлер кеңесінің төрағасы. Для пенсионеров это знаменательная дата. Зейнеткерлер үшін бүгін айтулы мереке. 60 жылдан астам мемлекеттік деңгейде тұтынушыларды жарықпен қамтып келеміз. Сапалы электр энергиясын беру жолында талмай еңбек еттік.
бүгін соның зейнетін көріп отырмыз. Өзімнің қатарластарымды қос мерекемен құттықтаймын. Біздің жасымызда ең бастысы денсаулық керек. Жақсы күндеріміз көп болсын. Марапаттау соңы жергілікті ардагерлер ұйымдарының концерттік бағдарламасымен жалғасын тапты. Жанар Мұқышева, Сабырбек Шерьязданов, Көкше ақпарат. Көкшетау қаласында тәжірибелі дарынды саналы ғұмырын ұстаздыққа арнаған өз ісінің хас шеберлерін көптеп кездестіруге болады. Олар шәкірттеріне тек негізгі білімді ғана емес, сонымен қатар қоршаған ортаға деген сүйіспеншілігін оятуға барын салады. Салтанат Тасымова 36 жылдық еңбек өтілі бар ұстаз. Ол облыс орталығындағы нөмірі 6-шы мектеп лицейдің география пәнінің мұғалімі. Салтанат Тасымова алдымен Шевченск қаласындағы педагогикалық училищеде білім алады. Орта арнаулы оқу орнын тамамдаған соң шамалы уақыт бастауыш сыныпқа сабақ береді. Содан кейін ғана жаңа білім мен құзыреттілік алу үшін Алматыға оқуға түседі. Абай атындағы Қазақ педагогика институтының жаратылыстану география факультетіне оқуға түстім. Яғни қазіргі Қазақ ұлттық педагогикалық университеті география және биология пәнінің мұғалімі. Дипломын алып туған жерім Көкшетауға келдім. Осы күнге дейін география пәнінің мұғалімі болып еңбек етіп жүрмін. Салтанат Тасымова өз сабақтарында материктер мен климат туралы ғана білім беріп қана қоймайды. Сонымен қатар оқушыларға географияның күнделікті өмірге және планетаның болашағына қалай әсер ететінін түсіндіруге көмектеседі. Жаһандану дәуірінде география түрлі ел мен аймақтардың өзара байланысын, бір-бірімен шекаралас мемлекеттер арасындағы халықаралық қатынастардың қалай құрылғанын көруге мүмкіндік береді. Буквально вчера мы... Қазір жасанды интеллект мұғалімдер мен оқушылар арасында белсенді қолданылуда. Тақырыпты оқығанда, мысалы, экологиялық тақырыпта шағын презентациялар жасау. Біз жасанды интеллекті қолданамыз және балалар бұл жаңалықтарға тез бейімделеді. Топпен жұмыс жасаған балалар тамаша презентациялар дайындады. Олардың өздері де біздің де қызығушылығымыз басым. Өйткені кейбір мәселелерді айтып қана қоймай, тақырыпты тереңірек ашуға тырысамыз. Салтанат Тасымова ұстаздық жолында өзінің жолын қуып, география пәнінің мұғалімі болған шәкірттері барын мақтан етеді. Ұлағатты ұстаздың зейнетке шығуына бір жыл қалды. Биылғы оқу жылында сынып жетекшісі 11-ші сынып оқушыларын үлкен өмірге шығарып салады. Мақпал Айбабина, Вероника Цветкова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Көкшетауда жастар фестивалінің екінші күні жалғасуда. Тапқырлар алаңы зияткерлік ойынына қатысып, үздіктер қатарынан көрінуге 100-ге тарта жас ойшыл жиналды. Тапқырлар алаңында болып келген тілші айтсын. Зияткерлік ойыны 5 кезең бойынша өтті. Сұрақтарда түрлі тақырыпты қамтиды. Қазақстан тарихы, кино және әдебиет әлемі. Ептілікке арналған сан сауалдар ойынның көркін қыздыра түсті. Жерлесіміз жазушы драматург Сәкен Жүнісовтың 90 жылдығына орайластырған бөлек бөлімде ойластырылыпты. Бүгінгі біздің интеллектуалды ойын ол тақырлар алаңы деп аталады. Ол универ колледждердің арасында өтеді. Біздің студенттердің білімдерін тексеру, білімдерін арттыру, жаңа деген сфераларды ашып беру оларға. Бесінші ол шындық жалған деп логикалық сұрақтар болып келеді. Әр командада 4 адамнан, жалпы команда саны 20. Тапқырлар алаңына Азаматтық қорғау академиясы, өңірдегі жоғарғы оқу орындары мен колледждер қатысты. Ақан Сері атындағы жоғарғы мәдениет колледжінің екінші курс студенттері де өз командасын жасақтап келіпті. Бүгінгі болып жатқан шараға мына өткізіп жатқан колледждер арасындағы байқауға инвесторшыларға бәріне алғыс айтамын. Осындай керемет білім бәйгесін ұйымдастырып жатыр екен. Сол барша қатысушыларға сәттілік тілеймін. Біздің топта мықты дайындықпен келіп отыр. Біздің колледждің үздік студенттері деп айтсам болады. Ойынның қорытындысы қазанның 17-сінде фестивальдің жабылу салтанатында жарияланады. Сол тұста номинация жеңімпаздары да анықталмақ. Бірінші орынды иеленген команда 150 мың теңге көлемінде қаржылай сыйлық алады. Айта кетейік, жүлде қоры 2 миллион теңге. Сабина Жамшитова, Эльмира Оспанова, Медет Қайыркенов, Ардақ Тілеуғабылов, Көкше ақпарат. Археологтар орталық Қытайдың Хэнань провинциясында шамамен 5000 жыл тұрған Ниали дәуіріне жататын моланы тапты. Бейіт сол дәуірдегі жергілікті билеушіге тиесілі деген болжам бар.
Ғылымдар Юнчен қаласында орналасқан қабірден 350-ден астам бұйымдар, керамика, сүйек және нефриттен жасалған бұйымдарды анықтады. Нысаның ауданы 17 шаршы метрден асады. Тарихшылардың шамалауынша ерте заманда бұл жерден Астанамен салыстыруға болатын үлкен елді мекен орналасқан. Табылған бейіт Ванжуан деген жерде орналасқан. Онда көне қирандылар бар және сол жерден жаңа археологиялық олжалар туралы мәліметтер келіп тұрады. Артефактілер Қытайдың бұл бөлігінде сонау өткен заманда Шығыс Азия аймағының әртүрлі мәдениеттерінің өзара баюының қарқынды процесі болғанын растайды. Климаттың өзгеруі Еуропадағы тау-шаңғы шипажайларына әсерін тигізіп жатыр, себебі жылдан жылға қар аз жауады. Салдарынан шаңғы демалыс аймағына келушілер қатары күрт азайған. Шипажай иелері болса, шаш етектен шығынға баттық деп отыр. Ал Грекияда судың тапшылығы ел экономикасының маңызды секторы туризмге қауіп төндірді. Франциядағы Альп-Дю-Гран-Сер таушаңғы шипажайы алдағы қыста демалушыларды қабылдамайды. Оған бір жағынан қаржы тапшылығы себеп болса, екіншіден қар жөнді жаумай жүр. Жылдан жылға жағдайы ушығып барады, содан әр маусым сайын келушілер саны да азаюы бастаған. Енді шипажай жабылып, 200-ден аса адам жұмыссыз қалайын деп тұр. Маңайдағы ауыл халқы да табыссыз қалатынына қапалы, өйткені олар шипажайға келетін демалушылардың арқасында нәпақа тауып отырған. Қуаңшылық кесірінен Грекияға демалып барған саяхатшылар таза ауыз судан тарығуы мүмкін. Жазда Эгей теңізінің оңтүстік жағалауындағы Сифнос аралында осындай қиын жағдай туындаған. Тұшыту қондырғысы істен шығып өңір 10 күн сусыз қалды. Жергілікті тұрғындар туристер көп шоғырланатын аудандарда шектеу шараларын енгізуді талап етіп отыр. Бірақ билік әзірге ондай қадамға барған жоқ, өйткені туризм ел экономикасының негізгі секторының бірі. Биыл саладан түсетін табыс көлемі рекордтық 22 миллиард еуро жетеді деген болжам бар. Климаттың өзгеруінен Аляскадағы ең танымал орындардың бірі Менденхол мұздығы жойылып кетуі мүмкін. Мұздықты өз көзімен көру үшін жыл сайын мыңдаған турист келеді, бірақ кейінгі 40 жылда ол жағалаудан 1,5 шақырымға шегінген. Өйткені соңғы жылдары ақыштың басқа өңірлерімен салыстырғанда Аляска екесе жылдам жылынып барады. Осылай жалғаса берсе, бірнеше ғасырдан кейін Менденхол тіпті жойылып кетуі мүмкін, дейді ғалымдар. Кеңестер одағының батыры Қарақозы Абдуалиевті еске алуға арналған боксшылардың халықаралық турниріне алғыс және жақын жерлерден де былғары қолғаптың шеберлері жиналып күш сынасты. Осынау байрақты бәсекеде жерлесіміз Оразбек Асылқұлов 57 келі салмақта жеңіске жетіп, төрешілер шешімі бойынша үздік боксшы атанды. Сондай-ақ өңіріміздің тағы бір боксшысы Талғат Шайкен өз салмақ дәрежесінде қола медальға ие болды. Оразбек Асылқұлов 10 жасында бокс залына имене кіріп, аз уақытта бапкер Ерлан Ғазизовтың үміт күттіретін шәкіртін айналды. Ол ақырын жүріп анық басты. Жаттығуды бір сәткеде босатпай, жеңістен жеңіске қол жеткізді. Боксировали спокойно. Оразбектің бүгінгі спорттық бейігі анта, жігері мен аянбай тер төгуінің арқасы. Ол табысқа кезең-кезеңмен жетіп келеді. Ұлттық құраманың сапында ел намысын қорғап жүргеніне де 7 жыл болды. Талай рет халықаралық турнирлердің чемпионы атанды. Негізгі қарсыласы 57 келіде олимпиадалық ойындарға қатысқан Махмуд Сабырхан. Шәкіртім оны Шымкентте өз шаршы алаңында таза ұпай санмен жеңді. Төрешілерге бұра тартуға еш мүмкіндік бермеді. Шымкенттен үздік боксшы атанып келген Оразбек Асылқұлов бірден жаттығуға кірісіп кетті. Оны алда талай жауапты жарыстар күтуде. Оны алдында мен екі рет істегем, оған ұтылғам, бойлаған қарап, анализ істегем, қандай ошибка істегем, неге ұтылғам. Енді сол екі бойдан қарап, үшінші бойға жақсы тактик қойғам, контратака, екінші номерімен жақсы сеп, стрейшіне. Сол ағайдан айтқан сеп, ұттым бойды. Жерлесіңіз Оразбек Асылқұловтың шеберлігі әрбір жарыс сайын жетіліп келе жатыр. Ол өзінің негізгі қарсыласы Сабырхан Махмұтты Шымкенттің шаршы алаңында тактикалық, техникалық жағынан бас мекемдігін көрсетіп жеңіске жетті. Сабырхан алға жылжыған сайын біздің Оразбек қан салып отыр. Міне, көрдіңіздер ғой, қабырған сәтіндегі де қимыл қозғалысында көңілге қонымды. Облысымыздың намысын саналған жарыстарда лайықты қорғап жүрген Талғат Шайкен де Шымкент өткен халықаралық турнирден қорғау қайтқан жоқ. Осы жарысты үш бай өткізіп, екеуін жеңіске жеттім. Жартылай финалда ұтылып қалдым, өкінішке орай. Бірақ алда
Азия іріктеу болады. Спаррингтер өткізеді дейді. Сол спаррингтіға дұрыстап дайындалып, Құдай қаласа алғы мақсаттарымыз көп. Солар жетуге әрқашан күш білегімізді саламыз. Соңғы жылдары Ақмола облысы боксшылардың жеңісті жолдары жалғасып келеді. Осы орайда бапкерлердің жаттығу жұмыстарын жүйелі жүргізіп жатқандығын атап өткен жөн. Қалымбек Мұхамеджанов, Василий Береженков, Алмас Садуақасов, Көкше, Ақпарат, Спорт. Арнамызға келіп жеткен жаңалықтар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.